Маңғыстау облысындағы қырылған акулар саны мыңға жуықтады. Құстардың өлекселері енді Қарагөл көлінен бөлек өзге аудандардағы теңіз жағалауларынан табылуда. Мәселен, Қарағия ауданындағы Құрық ауылынан 20 қудың өлексесі анықталды. Қарағия ауданында өлген акуларды зерттеу мақсатында Маңғыстау облыстық зертханалық талдамалы бақылау бөлімінің мамандары Каспий теңізінен сынама алды. Экологтар суда ластаушы заттардың бар немесе жоқ екенін анықтауы тиіс. Себебі теңізге тұрмыстық қатты қалдықтар, қоқыс немесе мұнай химия заттар төгілген болса, ол тек құстар емес, басқа да су жануарларының қырылуына әкеп соғуы мүмкін. Табиғат қорғаушылар акулардың қырылу дерегі Қарағиядан бөлек Түпқараған ауданының теңіз жағалауында кездесуі мүмкін дейді. Сондықтан ветеринарлар күніне 2 рет жағалауда бақылау жұмыстарын жүргізуде. Қазір акулардың өлекселері өртеліп жатыр, себебі құс тұмауы үй құстарына жұғуы мүмкін деген күдік бар. Тіпті тұрғындарға теңіз жағасына келуге тыйым салынуда. Қазір мынау Қорғаудың теңіз жағалауында табылып тұрған құстар, соның бірге Түпқарағанда да сол теңіз жағалауында шығуы мүмкін. Басқа жерлерде де шығуы мүмкін. Егер ондай болатын болса, сол жергілікті атқарушы орган ветеринарларына хабарланып, сол тиісті орындарға ветеринарлар тараптарға сәйкес жойылу керек.